Елімізде коронавирусқа шалдыққандардың жалпы саны 54-ке жетті. Соңғы дерек Нұр-Сұлтан қаласында тіркелді. Дайындалмай көжесі жеңгелердің. Уайым болдай вирусі көлденеңнің. Әз наурыз бұл жылы дастарханы сен үшін жайылмайтын елге келдің. Бала-шаға ойнамас асыр салып, ауыл аймақ тойламас шатыр салып, жәрмеңкесі тарамас наурызда жәрдемсіз болып қалдық осыншалық. Көршілер терезеден қол бұлғайды, қонаққа да келмейді, қондырмайды. Әншілер де алаңда ән айтпайды, айтқанымен әкімдік болдырмайды. Қамалып, қабырғада қайран қазақ, наурызда құрмайды сайран қазақ. Қоспайды көжесіне арпа бидай, қоспайды ірімшік құрт айран қазақ. Аты құрғыр вирустың тылсымы көп, тым-тырыс, жым-жырт қала тіршілік жоқ. Наурыз 21-де қайтып келші, 2020 бізге қырсығып болды.